Qual é a cola que você deu de trama? Абай атамыздың сөзінен бастап едік. Әсем бар болма әрнеге, өне бар болса бақпала. Сен өмірді түстіңдеге, кетіңді ата бар бала. Енді жүрде қазір өзіңізге ұнаған суреттерді алып, орнына топпен бөліп отырамыз. Кімге қарны, кімге жүрек, кімге көз, көзімізді жұмамыз және бірнеше терең тыныстаймыз. Денемізді босатамыз. Бірнеше секундтан соң теңіз түбіне саяхат жасаймыз. Thank you.
Dann zu mir gehen. Sen hayatta alt altta döndü mü? Dersiz arkadaşınız ama? Dersiz okul mu? Zeynep Rabbim'dir. Başlayınız. Kuşlarımız, siz deyin edip, biz deyin ölmek deyin. Birinci kitapçı ödümüş deyiniz bana, bir birinci kez başlarımız. Birimiz deyin mertinde aşağıydı. Siz deyin edip, biz deyin ölmek deyin deyin düşünürüz. Hadi. Ben basın. Ben ne diyeyim ki sevgilim aldı. Ben çıkalıyorsun. Böyle. Ben çıkıyorum. Ben ya diyeyim ki sevgilim aldı. Oldu kar, çok kaldı. O zaman düştü. Azap dinaldı. Ve Allah'a çıktı. Arada o şanası alıp. Oha aldan yoktu. Kan kumrattı. Kanı yitirtti. Hatta oldu. Onlar değil aldı. Avlarının karı pazarlığı kırıştı. Parafa kar tutulup şamanin sırhıttı. Onu ağızda aklarıp yedi. Şalgı gözünde karşı kıyılda ısırdı. Yaksa. Ben stoplarını alırken yaksın. Ben yakın bir zaman kıyafetliğinde kontrolüyle dostumlar. Nariman da kol çanmasın geliyor çabukta. Sonra kim görüp kızın elini aldım sakalaya sızaray mı? Yaray da dedi Daniel Kuan. Yekiyor, yeki şanamıyor kalk kol tarafı tasar zaması ya da yakladı. Yaksın, şunu stop. Al, yap. O sızar kim Nariman'ın yiğinin aldığına geldi. Bu aradın canına komikli koşu. Koşu yiydir, bir prensiyet geldi, törtüğü oynayıp, kırıp, jörüp, kızıl imbeke kristi. Onların bu sistemine üzerinde şişine kızıla karaydı. Alakay, alakay, iki saatte bərin bitirdik, deyip ayğayladı bağlılar. Osılayışa tört doz küş qosıp, tört yiydin oldun, lezi ağ, kardan tazalıp çıktı. Bunun adı birlik yedi. Yaxshi, biz tez shimizdan o'qib chiqamiz. Bo'lmadi, men sizga biroz vaqt beraman. Artur dayna o'tiradi. Tezroq o'qib chiqamiz. Onda turgan ishtiyor. Önce ben de okuyacağım. Bu sırada cevap veriyorsun. Ben de yana okuma olur. Dayınızdan mı? Evet. Dayın babanı kalay bitiririz. Aha. Jackson. Jackson, üçüncü top dayın eken. İkinci top dayınızdan mı? Dayın eksin mi? Birinci top. Dayınızdan mı? Jackson. Altın aydır. Kartlarını da okup, kalitin cevap verin. Tezirip, tezirip. Sırakta dayınızdan mı? Kattılar okuyunuz, kınçlarınız var, basalım. Tırnak dediğinde kara çizimini bulur. Ay tabi oluyor. Siyah kala çizimini bulur. Tırnak dediğinde kara çizimini bulur.
жағдайдан алып шығасың, иә? Жақсымын. Маңза, кім? Рамза, сен қалай ойлайсың? Бірлік деген. Менің ойымша бірлік дегеніміз ол
Қазір кезіндерге дәйелсіз шығар, сақтаға қарайыз. Мына кітапта да бар дәйелсіз. Көп жүгенде соңынды, көп еңдегі өзінді дейді. Осы дәйелсізді өзінді шығар. Осы парақта қолысыздер қолайсыздар, яғни не жазып қолға болады. Немесе сөйлет салуға болады. Екі тағасының бір өзі қалшы көп жүрдер көңілді, көп еңбеді, өзімді деген осы тағасыңға дәлет. Тез, тез, тез. Қалай дәлет дейсіздер осы жүрді? Қалай ұғансыздар осы дәлет сөзді? Тез, тез, тез. Жоба. Көп жүрдер неге болады балы? Алға қарайыз. Балалар алға қарайыз. Көп жүрдер көңілді. Өмірді. Жаңа көңіл көріз әңгімеді, иә? Білік деген әңгімеді Қалай түсінесіздер осы дәйелді? Сұрет салды, тезірек деді. Уақытты нөлеміз керек біз әралы. Тезірек деді тұрмайыз, көмектерді қасымызға, тезірек салып қалдыңыз. Бір оңғара салайды, қарнақ келіп, бір салам өзіндер, қамасын. Әр қайсын салайды. Әр қайсын өз сүрет салып, қалды, сол сүретті өздерің қорғайсын, әр қайсын. Неге осы сүретті салдың бұл бар, осы тақып қойыншы. Кезірек. Балалар Тезірек-тезірек уақыт болды, уақыт кетеді. Жеңілдей. Жақсы. Қой әсіндіресің, ә? Арғай
dayanın stop. Dayanma. Stop. Tez et. Seni mop edelim bir ara. Hadi. Sen bana bu. Birisi zaten çok güzel. Sen bana bu. Günü sağlamak istedim. Hadi yiyelim şu, kırıcı top tez edin de. Çay bunu da kırmamızı. Ya sıkın gelin. Yedin stop. Ha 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 şey der. Gelin. Ben stop. Nezi yok da öyle. Hani, gel abi. Tumur ver. Gel, gel sen. Ben stop, gel, ben burada çocuğumdur. Kız şimdi. Speaker'ın bu olarak sen. Haydi be, gel şimdi. Nasıl böyle, please hold it. Dayak beni. Ne? Ne de hepsini takım kaç ay bir yere de sürüttür. Gel hadi bakalım. Ben orta komedilerin dağlar üzerinde oynatıyorum. Orta sonra ona ekledim. Ya Ağzına gelir. Ağzına gelir. Sen nasıl boyunca geçti? Kömeğin bir boyunca dedi gitti. Kaybası mı çıktı bu? Hayır oğlum ama çıktı bu. Otur bana. Ha. Sen böyle dedi nasıl dedi? Olsun. Kömeğin bir boyunca dedi ki kaçtı. Hayır oğlum ama çıktı bu. Ayşe.
Әлем ұстаңыз. Я жаңа жазды золая жүр, қасында тоқ кез, екеу біргіп, соң күйлер қайтып кетті. Көтеріп кетті, жақсы, көп жүрген жүр, сонымен көңілі болады екен, иә? Балда, жақсы, сені шулап кетті ме, соған қарағанда? Сен бүтін сәтті орындайды. Шулаймаймыз. Не деп, қандай сөз жазып тұрсыз?
сыйдан етпейді келесі, не балды? Сонда, өзіңді өзің сынамаса, өзіңге де сыйдан етпей ақа жерсін. Жақсы, жақсы ол. Әлбе басып, тау берсін кен. Немеде? Тау берсін балды, тау берсін. Тау берсін балды. Жағы тәрбиені кішкентай, дүниеге келгенде басып, тәрбиені өлеген. Жақсы отыра ғой. Так, үшінші топ. Бірінші топтың тәртібі маған наразы оқыды. Әкесті бала, ақылды бала. Тыныш бала, ақылды. Әкесті бала қандай бала болады екен? Ақылды бала. Ақылды бала. Яғни ақыл деген қалай сөзі? Жақсы. Әдетті. Әдетті, тәртіпті, ұяты бар балаларды қандай бала дейміз? Ақылды бала дейміз. Жақсы бала болады. Келіші ол есіңде болсын, не еріп? Анда әдеміне көріпті. Адам есіне көріпті балы? Әдеміне. Әдеміне көріпті, жақсы. Әдемі деген есіне не ол? Әдемі дегеніміз... Жағы өзі. Мәдениетілерді менде спайлығы мен деген есіне, жақсы. Ал енді үшін стоп, ал әнім өткен. Кені сен сыйласаң, күші сені сыйлайды. Дұрыс болады? Е! Үлкені сені сыйлайды сенде, сендерді де оны үйрі көрді тәрбиеден, жаңағы өзімді кішкентай бауырлары, кішкентайларын сыйлайды болды. Жақсы отыр. Әдепсіз өскен баладан әдепті өскен тау артық. Е, ол қалай сөз? Бала қалай сөз? Әдепсіз өшкен баладан Е, бала, тәртіпсіз баладан бөрі жаңағы түп-түзі бұл бәлемі өстіруған тау қандай көрініз? Артық көрініз, әдемі көрініз. Содан жұғалымыз керек бізге де, е? Әлі, тәртіпті жөндеріміз керек. Мына мақал көрініп қой енді. Енді тәртіпті бұл. Жақсы, міне, біздің түймелі құрымыз әнем бұл шайыз. Жақсы, еті ағарай. Еті бүгін қасы қалды. Ағарай қасымыз жаңағы 5 нәрсеге асық болуы. Осы сақталаймыз. Кімде қасы екен бұл? Қандай 5 нәрсеге сіздер бар? Әй, мен бақпайымын. Әр тоқтан тұсын бөліп-бөліп оқиды, көрі ме? Абай, ең қана бақпыла. Тәрбиенің асқары, абай адам табылымдар. Әдетің өт бастауы, бес асыл болып табылған. Көптің ойын бүлдетіп, әдем жайын қозғансын. Бастайық қолын кетіп, бес асылдар сөз барсын. Елді қақып деген не екен, кәне? Амыр. Ал енді түсіндір оғай, рақым деген не деген? Рақым деген. Немене ол, рақым деген? Рақым не дайду? Зиен түрдіруге күшілерге қатпор болып дейді. Қаттар қатырам, аталар дейді. Яғни спайлық деген сөз. Ел бір ал, қана әрі? Үндімін мен аштары күні ұлдым қандайын. Жөнге салам бастана, тиіп ұстап әрдайын. Мен боламын өмірім, байлығым да барым да. Тоқ болады көңілім, жүрсем әркес жағында. Қарағат деген дұрыс сөзіндір. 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 Кім оқиды? Маңыз ұқ тезістері ма? Құран қана ұстаймын, талабыңды ұстаймын, зерделігі ұстаймын. Зерделігі ұстаймын. Дарын бірі ұстаймын, ақылы азға қолмаймын. Сол ғой менің жор қайғым, саңылауы бар күйсізді. Құрғай, үйдә.
Sizin hediyeniz. Ağlasın. Kerem o gelene Kerem o Kerem o gelene dağırıklısın seni sevdiği falan. Kostaydın biz. Akıllı arka. Kostaydın yani istiyor akıllı oluşun. Akıllı oluşun. Oku gerek. Her bir yeri bol veriyorsun. Niye? Kalar. Ver. Kim olur siz? Kapat. Kapat. Kavga gördüm babam, bari doğum zamanını yine de olmayı da aldım diye. Bak as, alma siz. Tamam. Cansın. Aferin. Dönüşsem ki yeni babına toya toya hamsan çağıma ettiği yüzü varlığının önde damın sağlarım. Aha. Koşun gidin. Tavas tekerine mi gidin? Tavas tekerine. Tavas tekerine mi gidin? Kenarda bırma. Saç koyun sonra. Gidin. Bir bilgisiz. Gel sağa göre. Yenge. Nurel. Hopa. Koşun çizgin. Hatıra o. Жасанбас өрдөтүлөрдү жаңгыртка кайталмалыйы. Чүрөйтү жерди күрөтүп, жайкалткан мен бир кудурет. Арай. Арай табы. Түшүндүрө. Эмгек дегенде эмне? Thank you.
бірінші бойында кешірім сұрау керек е балалар ондай жағдайда. Байқаңыздар, бүгін сағатын бүлдіріп алса кешірім сұрау керек міндетті түрде. Жақсы отырамыз. Одан кейін так, кім келеді? Амалия. Я не пишу, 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 я не пишу